Сондай-ақ Ақтөбе облысындағы жұмыс сапары кезінде елбасы озық үлгілі ультра-клима инновациялық жүйесі қолданыла отырып салынған жылыжайды аралап көрді. Қазақстан президентіне осы жобаның көкөністі бүкіл өңірге жеткізу, сондай-ақ оны таяу және алыс шетелдерге экспорттау мүмкіндіктері жөнінде баяндалды. Кәсіпорынның өнімдік қуаты жылына 6000 тонна. Негізі Greenhouse Қазақстан жылыжай кешені Қазагро қаржы акционерлік қоғамының қолдау көрсетуімен мемлекеттік индустриялық инновациялық даму бағдарламасы аясында салынған. Құны 5,7 миллиард теңгені құрайтын кешеннің аумағы 9,5 гектар. Жылдық қуаты 6000 тонна өнім беруге қауқарлы. Ішкі сұранысты толықтай қамтамасыз етіп отыр. Елбасы осы жерде өңірде шығарылатын өнімдерді көрді. 5-ші буын деп атаймыз осы. Это изюминка 5-го поколения. Питание мынаяқтан капель. Тамшылап суарамыз. Минвати выращиваем. Да, все